Михаил Константинов кеңес әскерғатарына 1940 жылы шақырылды. 1944 жылдың маусымынан бастап, 43-ші гвардиялық авиациялық шабуылдаушы полктың аға ұшқышы болды. Көкшетау облысының тумасы, гвардия кіші лейтенанты алғашқы шайқасқа Белоруссия жерінде түседі. Бұдан соң Польшаны азат етуге, Шығыс Пруссияда және Берлиннің солтүстігінде неміс әскерлерін жоюға қатысады. Константиновтың шабуылдау тобы бірнеше қалаларды азат ету үшін болған шайқастарда көзге түсті. Ол күніне 4-5 рет жауынгерлік сапарға шығып отырды. Соғыстың аяғына қарай кіші лейтенант Константинов 147 жауынгерлік ұшу сапарына шығып, бір өзі жаудың 150-дей танкісімен бірнеше автокөлін талқандады. Екі өткелді, нығайтылған 5 атыс ұясын жойып, 2 кемені суға батырды. Жанармай құйылған 10 цистерна мен бензин қоймаларын өртеп, зенит артиллериясының 21 зеңбірегін жойып жіберді. ЦРУ Жоғары кеңес төралқасының жарлығымен 1946 жылы 15 мамырда Михаил Константиновқа кеңес одағының батыр атағы берілді және Ленин орденімен алтын жұлдыз медалі қоса тапсырылды.